Күн яхшы болсын, баалуу телекараушылар. Эфирде Карашай Шеркеш телерадиокомпаниядын огай бөлүгү, студияда Фариде Сидахметова соңу хабарларды беремиз. СВОдун аскершысы Жабраил Насыров өкмөт белгилерге тийисти болган. Черкестин педагогикалык колледжи 110 жылдык мерекесин белгилейди. Республиканын болайык казанчылары кесиптик усталыкларын көрсөттүлөр. Севастополь мен Крым Россияга киргенде 10 жылдык мерекеге багышлап, Карашай Шеркеш Республикадын жашоочулары СВОга 34-нчү таулы мотострелоклардын бригадасына саваплык үкүлөрдү бергендер. Онда 9 тонна суу салынган. Аны Россия Федерациясынын советинин агзасы Крым Казанков берген. 1 тонна тамак азык. Бүйүктү йортумуздун райондорунун эм калаларынын жашоочулары жыйганлар. 2 жыл боюнча Единая Россия партиядын аракетчилери дайымдык жардамды СВОдун катнашуучуларына этип турадылар. Дастанын Ногай районунун жашоочусу Жабраил Насыров СВОда көрсөткөн жигитлиги үчүн Жуков атлы медаль менен эм аскершилик жигитлиги үчүн деген 2-нчи дарежелүү медаль менен сауголанган. Кайдай кыйын болсо да колдорун үйрөнгөн затларды этедилер, дейди СВОдун катнашуучусу Жабраил Насыров. Жабраил Дастанын Ногай районунун Кумлу аулунда туулуп өскөн. Санкт-Петербургтун Бонч-Бруевич атлы телекоммуникациялар институтун алтын медаль менен бүтүрүп, ал өзүнүн кесибине көрө СВОда катнашады. Табалжанка деген поселоктун касында Жабраил өзүнүн сулубу менен эмбатырлыгы менен жолдошторунун жашоолорун коршолаган. Как мы приехали, наверное, час не прошло, как начался обстрел. Пришлось попотеть, сразу же разменил комплект, который у меня был. И в итоге удалось вытянуть, с помощью которых мы запросили поддержку, в итоге подарили противника. Поэтому удалось избежать шестерных жертв. По всем подразделениям, как батальонным полкам, придают комплекты мобильной связи через спутник. То есть есть и штатные средства, радиолинии, радио, но спутник везде ставится дать. Потому что радио имеет свое ограниченное радиодействие, то есть и условия по миссии могут быть созданы. По спутнику тоже, но возможно тоже есть настроиться на другой город, например. То есть другое направление выбрать и частотный диапазон. Родился в Дагестане, в Ногайский район, село Куми. Точнее, ау. Стол накрыли? Большой стол. Семья большая, сами весы, поэтому случайно что-то очень. Они очень волновались и беспокоились. Но были выходы, были способы, поэтому все равно с нашими связывать. Поэтому сначала был у нас ученик, со страхом, переживанием, а после уже возвращение этих годов, как герои встречают. Хотя не считайте себя героем, а потому что делают то, что умеете делать. Бесценный опыт. Многое важно об этом думать. Но считаю, что наше дело правда, и как целая будет разбита. Россиядын президенти Владимир Путин буйылды айелдин йылы деп беркиткен. Түнөлөрдө Карашай Шеркеш Республикада айелдин йылы байрам кепти ашылды. Йортумуздун эң да сыйлы айелдери Черкестин маданият үйүндө бек йылы сөздөр эстилер, разылык хатларга тиешли болдулар. Сол айелдердин ишинде Эркин Юрт ауылынан Капаевлердин айелдери да бар эди. Биздин алдыда сюжетти караңыз. Курманби эм Элмира Капаевлер 3 балады өстүрүп, жогору билим бергендер. Сөлү ийенлерине куанып жашайдылар. Олар 40 жылдан бербетин бирге. Айылдын жылы ашылууна багышланган байрамга олардын айелди да чакырылган эди. Балалар түрлү жерлерде кулук этедилер. Айылдын ошагынын сакалаушусу Элмира балаларын эм ийенлерин тек байрамларда эм тынчаюу күндөрдө көрөт. Насыплы айылдын сыры неде эди деген сурообузга Элмира булай жооплайды. Мен туғамын науылда, Эркин Юртта. Немде яндосымда науылда туған, Эркин Юртта. Екеумізде мында үскуымыз. Задайтайым, первый очередь мен яндосым атын айтайым. 1959 жылда туған, наш школды бітірген,
школдан сынок армияға барған, армиядан сын институтқа түскен польский перенесіз құтылған, онан сын 35 жыл біздің бір школда құлық өткен. Мен десең, мен өзім ақынан, мен де науылда туғаман, науылда өскөмен, мен школды 80-й годта құтылып, түскөмен Петеговский сельхоз техникумға, соның бітіргенесін біз совхоз Еркенюцкий дағы өткемен. Онан сын Еркенюцкий сельский поселение деп айтылған, сөйлі алдын Еркенюцкий сельский совет деп айтылған, сонда құлық өткемен. Данный момент құлық өткемен детский садик Сауледе бухгалтер болып, все время бухгалтер болып құлық өткемен. Үш бала үстір болмыз Құрманбеймен бірге. Үшеуі де высше образование алғандар, школда да ары оқығандар. Икон қызым Карина, құтылған Еркенюцкий средний школады, құтылған медальға әше, 5 год оқыған. Онсын түскен Санкт-Петербургский институт МВД России, университет МВД России. Сөйлегі заманға шығын құлық өтеді Прикубанский РОВВД-да. Екінші қызым Марина. Айеллерін айтайым Каринан. Карина яндосы Шоуф Рамазан. 14 жылдан бет бірге яшайдылар. Екі бала өз төрттеділер. Икон қызы Мадия. Сөй 6 класқа барады. Кішкі қызы Ариша. 6 ясында толяқ тұба Аллах айтса. Екінші қызым Марина. Есенейфларға барған. Школды құтылған. Бас деп айтайым школы. Тоже медаль школды құтылған. Ары оқыған. Неге түскен Петеговский лингвистический институт құтылған университет, айтыламыз институт әші. Онасын құлық өткен, қайтам стажировка Америка барды әші. Онан пітіріп құтылған асын келіп, переводчик болып, завод Эдервейсті құлық өтті. По-настоящее время, сөй декретный отпуск еді сөйлі, пока времен әші. Екі бала үст өтеді, София Мансур, Киевім. Есенеев, Арсен, құдаларым да, құдағиларым да, өнеме болақ. Аллаға шүкір. Шүкір Аллаға. Кішке ұлым Ростовский МВД Россию тоже құтылған. Управление ГАИ-да құғыт еді. Яндосы Мариям Найманов-ламан оғамыз. Кішке бала өз түртеміз, Эмилия деп кішке внучкам. Та затайт па болақты айелім ақынан. Ну, қайым пак, құдаларым да Алақауынан, Найманыфлар ман. Икон қызым Шоуфлар ман құдамыз. Тада қос па болақты. Міні бастып, міні айел түзгенде, яс заманда, қайтып бір-біріңізді аңлай таған едіңіз, қайтып бір-біріңізбен кеңесе таған едіңіз, міні сол, бірінші елларда болған айқасларды мені бүгінгі дейім сақландай. Вот бек нетемен, мен түскөмен бек ару айелге, өзімді бек насыплі қысқа айқылы деп санайман бек ару айелге түскөмен. Ақа қайнатамда бек ару өді папада, мамада бек ару әдемлер әді. Ол балларымызды қараған бізім, мына балларымды үшеуінде қайнанам памады, соғын арқасыман үй оғамыз біз. Сау осын, ятқан ерлер еретіліп осын. Соудын мне балларын та жүті васпитват еткен внучка балларын. Не только нас бізді васпитват еткен, біздің балларымыз та ол васпитват еткенер әші. Біз соудын арқасыман болғамыз. Сыпыраға түсіп, қайнанам сегда орды қарап, асларын қарап, оқуларын қарап, біз кешті кесек, құр сорайтаны, науын еттің мен, уже абайларыман салы затты бәтші етіп құтылатаны әлер. Құрманби мен Эльмира яшауларын аңлауықта ембір-бірін сыйлауда өткерөділір. Соның үшін олардың үйіді елуға толы. Өзлерінің балаларынды сөйттер белағанлар, ем яңыз үзілетіған айелерге де Эльмира тек икон нәсіпті ерайды. Бізде вообще осыстен зат болған еғойды. Бек сазу, еркек айтқан сөзі всегда закон болған. Де взаимопонимание дені, там и берекет ұсқы болады. Сіздің әйелді үлгігі көріп, сіздің балаларда сондай әйелдер түзген болады, олардың да әйелдері нәсіплі деп ойланамын мен. Мен де сөйтіп ойланамын, қызларым да шүкір Аллаға, ұлым да шүкір Аллаға деп айтпа, ойлақпам пака, шүкір Аллаға көтесін деп. Қызларым тағы айтмақтан ай, мен де яшау алды да, айзат болағын, әтті төбеді бір Алла біледі.
я кызларымда да, улымда да. Но сөйлеуге ешкім шүкір Аллаға. Ашы. Бізге уже балалардың қатесі көнін көрген жоқ, біз нетпеге внимание оғады болған жоқ. А уже внучкам, внукларға уже внимание берейік көнін еспе. Оғады уже по-другому. Балалар өскен заманда сіз екіңізді құлық еткесіз, вот, да? Да, да. Сол ақайлар, абайлар өстіргені. Вот сол өстіргені біздің балаларымызды. Вот сол ятқан еретілі осыны. Солдың арқасымен болымыз мына үйде не де көте қаралды да. Мені яңы, мені түзілетен әйелерге не зат ерар едіңіз, қайдай кеңес берер едіңіз, мені өзіңіздің яшау сұлыбыңызнан? Бір-бірін аңылап яшасынлар, самайғыларын, бір-бірін ұступат етіп білсінер, бір-бірін тыңлап білсінер, иконды иконды білсінер, кішкейді кішкейді білсе, со әйелді берекетті ұрысқыда болақ. Фарида Сидахметова, Ренат Муков, соңы хабарлар. Черкестің Умар Хабеков атлы педагогикалық колледжіне 110 йыл толады. Сосы икон байрамға рас болып, Қараша Шеркеш Республикадың депутатлары колледждің оқытушыларына, ем оқушыларына сауға әзірлейділер. Олар Меканның өзіне, ем оның төгерігіні ремонт етеділер. Толы хабар бізім алдыда репортажды. Бүгін бұл азбарды танып та болмайықсың, дейді педагогикалық колледждің башысы Николай Рыжов. Алдын бізім оқушылар әр икон амаламаларды қаладың паркында ұзғаратан әділер. Такое состояние было, когда вызывало даже опасность для жизни и здоровья наших студентов. Покрытие уже пришло не в годность, асфальтовое я имею в виду. Были выбоины, то есть... Сама территория практически непригодна для проведения массовых мероприятий. Педагогикалық колледж, әуелгі училище, республикада еңді ерті ашылған оқу отанларының бірісі. Ол 1936 жылдан алып әрекетлейді. Мұнда өзінің кеспілік йолларын ертіміздің еңді белгілі әдемлері алғанлар. Олы аталық қауғада училищеді құтылған яслар өз егітліклерін көрсеткенлер. Колледж өзінің әуелгі оқушысы, Совет Союзының бәтірі Умар Хабековтың атын ергістеді. Бүгін бұл меканға қарасаң, ол бек ескі болып көрінеді. Азбарға қарау керек деген тілекке республикадың халық иінінің депутатлары ес беріп, ярдамға келділер. Последние, ну, я думаю, как минимум 40-50 лет благоустройство на данной территории не проводилось. С моим коллегой Алексеем Васильевичем мы пообещали помочь колледжу в этом проблематичном вопросе. И благодаря мэрии города Черкесска и лично Алексею Олеговичу Баскаеву и заместителю Артуру Владимировичу Узову нашли возможность изыскать 1000 квадратов плитки. И кроме этого мы помогли финансово для укладки этой плитки на данной территории. Нам очень приятно, что данный вопрос за столь короткий период, то есть в течение вот года решился. В настоящее время в системе образования, конечно, оказывается, уделяется достаточно внимания, но в плане ремонта школ, детских садов, значит, а вот среднеспециальное учебное заведение немножечко выпадали из этой обоймы. Я думаю, что после послания нашего президента еще дополнительно будет уделяться внимание и не только школам и образовательным, всем образовательным организациям, но и колледжам. Директор Николай Рыжовтың айтуына көрі, әр дүйсенбі күн мұнда Россиядың флагын көтерілдір. Елу келсе, оқушылар мұнда көп амаламаларын озғар аяқлар. Икон өктемлікпен олар оқушылар тыншаяқ ерлерді көрсетеділер. Мұнда фонтан, шешекелер, егілгендер, ұлтыратан ерлер бар. Елбетті, республикадың депутатлары болмасы, мұнадай икон ремонтты етпе қиын болаяқ еді. Парламенттің комитетлерінің басшылары Василий Поляков ем Алексей Ганшин бек аруанлайдылар. Бүгін педагогикалық колледжі республикаға кеспілі оқытушыларды ем бала балалардың тәрбиелаушыларын әзірлейді. Бүгін мұнда 519 студент оқиды. Ем өзінің 110 йылық мерекесіне педагогикалық колледждің оқытушылары, ем оқушылары яңғыртылған меканға кіреклер. Фарида Сидахметова, Мадина Кракетова, Ренат Муков, соңғы хабарлар.
Навруз айының 21-де шайырлықтың саулай дүниялық күні белгіленеді. Сосы икон байрамға расы барып, Ставропольдің Лермонтов атлы кітапханасында «Туған ошақтың янында» деп аталған кешілік озды. Онда саулай Керу Кавказдан бұйыл өздерінің мерекелерін берлейтен шайырлері елған әділер. Ноғай халқының айтулы шайырлері Келдіхан Кумратова, Иса Капаев, Им Асан Наймановтың өнершіліклері ақында айрым сөз бардырылды. Біз Қарашай Шеркеш Республикадың халқы жазушысы Иса Капаевты бұл амалама қалай озған ақында хабарлама тіледік. Амалама Керу Кавказдың белгілі жазушыларының мерекелеріне бағысланған еді. Онда былай Керу Кавказ болмаса да, Құблақ Кавказ, Абхазиядың жазушылары Гулияман Фазил Искандерді онда қостылар, Абхазия жазушы етіп. Неді Дагестанда белгілі жазушылар Сулейман Стальскийдің, Эфенди Капиевтің мерекелері. Неден Осетияда олардың атлары айтылды. Хоста Хитагуровтың, тағы да бір-екі жазушының, Краснодарский край, Ставропольский крайдың. И біз мұны ноғайлар Қарашай Шеркеш Республикадан біздің ақымызды айттылар. Біздің жазушылардан со менім 75 жылдығымға бағысланған. И Келдіханның 80 жылдығы, ну, оннан басқа яс жазушыларды да көрсеттілер. Асан Наймановтың мерекесі, 40 жылдық мерекесіне бағысланған ролик. Роликті өзі жіберген, мұнан сол роликті көрсеттілер. Иличевский ауылында бірнеше ноғай әйел яшайды. Олар қарашайларман, орысларман, түркілермен татымлықта ем амналықта тұрадылар. Ауылдың ноғай яшаушылары ақында бізім көрсетуде қараңыз. Совет еларында Иличевский колхозы салай құралға белгіледі. Мұнда республикадың түрлі ерлерінен егі яшауыз деп, әдемлер құлық өтпей келгендер. Ноғайлар мұнда көп елардан бербетін яшайдылар. Сөлі ноғай әйелдердің саны асайған, ама олар бар ем яшауларына өкінмейділер. Келдіхан Узденова ауылдың есілі әдемлерінің бірісі. Ол 83 ясында. Түнәуінлерді Келде Абай Россиядың президентінің сайлауларына өзі барған, ем разылыққа тиесілі болған. Мен 57 ғоттан бері бұлайдамын. Башты тіретті дәрке болып өткеме, мұнына патрулғамды мұнардасыры дәрке болып өттім, мұнын Буряққа бардым, буряқтан да мұнайды отырдым, мен етпен құлық жоқ. Повар болып кеткен мен, мұны қызлар біледі, пекарнада да неде де етіп өтпек пісіріп тұрғанмын. Асылы өзі саулығым жоқ, етпен мен пенсиядамын, 190 жылыма кірдім. Мұны сөйлеу үші яшаймын, нормально ару, жоқ хата, бек ару тұрғанмын. Қоңысларымды ару, ноғай мұны бір-екі ноғай қағандар, ниямда қарашай, ниямда тұрық. Ну, арумыз, Аллаха шүкір, қоңысларым дерім ару, бек ару, ауылым бек ару. Сау осынар көрердір көтірісіді, чөчекача, чөчекача деп, уважат етіп, ару қарайдылар, бек ару. Йоқ хата, нарманы яшайман. Ғасаваняға бардым, олар мені үйгі кемейді бізілген қарт адамдап. А мен қарт болуалқа, мен үйтіп тұрмаймын. Дұрдап кеттім, бардым, ғаласават еттім. Сразу мені сүйерлерді қарткеті алдар бір термосын бір жатта берілер подаркаға. Ой, жөте қача деп, онда да қуанып келдім, оларда қуандырдылар, жетіп кеген мен. Келді Абай ялғыз яшайды, ама ол бұл ялғызықты сезбейді. Не десе күн сайын оға іс елдасылары, ақырет қымасылары Людмила Найманова, ем Асият Битлева келіп тұрадылар. Олар да ясылайынан бұл ауылға көшіп келгендер. Келді Абайман бірге көп елар құлық еткендер. Ем өзлерінің әйелері ақында да хабар айттылар. 73 жылда келгенмен. Әші, сонынан беріп әттім, мен құлық еттім колхозда. Мен өзім фактически неде Ставропольский кооперативный техникум құтылған ем. Қызыл Тоғайдан қошып келгенде. Үші қарашайлар болмаған заманда, судымда.
қошып кейіндер. Мында дядясы да, несі де мында құлы өткендер. Алдын ноғайлар бар еді мында. Мен кейін еларда да ноғайлар да, орыслар да бар еді. Қарашай да бар еді, но аз еді. Аз еді. Әсілі, например, енді Аллаға шүкір, яшауымыз да ару. Яман ту жалуатсы етпейміз, потому что ару бек не, қоңысыларымыз да, нелеріміз да бек ару адамлар. Қарашай ноғай деп айырмайды. Айырмаймыз. Ондай зат жоқ бізде. Аллаға шүкір. Бізге анда ауылға барсақ сұрасалар. Сіз не көшпейсіз бұл? Анда не қалғасыз қарашайлардың ішінде дегенде. Қарашай ауылдан уже келсәлектіміз балалар ұнамайды. Өзіміздің туған жеріміз, тұрған жеріміз, өскен оқыған жеріміз деп ұнамадылар балалар. Қалғанымыз, енді Аллаға шүкір, олар да. Балалар да мында шәрәм. Балалар да мында, мында көтерісті. Ну, солай екі қызым, біреуі Қарашайға барған, жүгітеді. Біреуі Ноғайға барған Балтауында, Раскелдейлерге барған Балтауында. Аяслар екеуі де мында кішкейім алған, экономентті алға жоқ. Кішкейім алған. Не затпан қарайдылар, қайда құлықта? Неде құлық өтеділер, ор по пожарной линии айланадылар, по кучеру айланадылар, по пожарной қарап айланадылар. Екеуі де сол сонда құлығы деділер. Олардың иконы милиция де тетәне. Соңында Чечняға неге кетті де, аннан инвалидность алып. МЧС беттен болар әші? Ол милиция де еді. Инвалидность алды да, соңында қайтарымнан мында по пожарной линии түсті. Аннадан пенсия шықты да. Яқа қайтарымнан, өнді пенсияны жатты. Ашы құлық өтпей керек не басады? Ашы құлық өтпей керек, өзі яс адам құлық өтпей керек шықты. Мен өзім Еркен Юрт ауылынанмын. Туғаман өзгөмен Битлев Яқып Мусевичтің әйелінде. Дөрт қыз екі есек. Сонда тудым, өстім, икон болдым, Алла шүкір. Саулай бабушкамда, дедушкамда менім оралдер. Амында мен күйеуге келдім 1979 yılında. Sondan beri, basit başı yaz zamanında Kaskat'ta oğlu oldum. Bek arı oldu oğluğumuz. Ondan sonra bala oldu, kız doğdu. Bala da karamağa gerek. Sonra ben de bunda safkozga kulup kalıp geldim, burakka. Mine Narman birge Zvenoda burakta, birge eptik. Arı oldu. O zaman da Noğay'da bek kovedim ben geledim zamanda. Tatım yaşaytan eller. Көтіріп бүрейдің үшінде ұлы яшайтаны. Қай мекем де бар еді, қай мекем қайыннары бар еді. Көтір қарашай ноғай айырған еді. Егілігімізді, қиынлығымызда бірге болатаны еді, бір-бірімізге үйретаны. Үйді семьяда екі қыз бар, бір яс бар. Екі он қызда институт құтылған. Яс тоже өсті, ода Черкесскийді құтылды институтты, онсоң Московский юридическийді құтылған Росгвардияда құлығы деді. Кенчег аған, Алла шүкір, екі қызы бір ұлы бар. Кенчегімде областной больницада врач лаборант болып құлығы деді экстренныйда. Сөйлет екіретте ясы бар. Кішкей қызда Адайха білде, неде, скорыйда реавтомобилді құлығы деді әнеді старшы болып. Онда соңынан мұне мұнда кейуі барған, о қарыша есқа барған ашы, екі ұлы бар. Екен қызым тоқтамысқа барған, но баласын есі ек, олар сөйлі өренгойда құлығы деділер. Людмила мен Асияттың яшаулары да еңіл болман. Олар ян қосақларын ерте ойғанлар, ама балаларын өстіріп, оларға білім емтербия беріп, енлеріне қуанып яшайдылар. Көп мүлетлі ауылда яшағанан соң, олардың әйелері қарашайлар мен орыслар мен түркілер мен қосылғанлар. Қысқайықылар бір-бірлерден ярдам етіп, ерасып, өткен яшауларын еске аладылар. Фарида Сидахметова, Ринат Муков, соң хабарлар. Түні өндірілі республикада болайық қазаншылардың сынасыларының регион дәрежесі өтті. Туризм М-сервис колледжінің негізінде қазаншылар өз сылыпларын көрсеттілер. Толы хабар бізім алдыда репортажды. Асасып білу сынасына болайық қазаншылар пышақлар мен ем тақталар мен сауытланып кірістілер. 4 сәттің бойынша яс әдемлер 3 түрлі ас асып көрсеттілер.
Олар түрлі соуслар, бүріклер, ем тәтлі аслар әзірледілер. Әркімінде өз соуп-сырлары бар, ама оларды бір зат кеспілеріне икон сүйім бірлестіреді. Я с детства люблю готовить. Очень прям готовка мне приносит огромное удовольствие. Думаю, что я смогу. Рассчитываю на свои силы. У меня бабушка тоже была поваром. Мне изначально понравилось то, что я вот готовлю с ней. И решила по стопам пойти. Я хотела узнать для себя что-нибудь новое открыть. Узнать, как это, каково быть конкурсантом. Сыйлы төрешілер, яслар қайтып асларын әзірлегенлеріне қарайдылар, тазалықты тергейділер. Олар өздері де бұ үске көп еларын бағысылығанар. Каждый участник, они все справятся со своим заданием. Почему? Потому что сегодня они все проявляют все свои умения и навыки. Все стараются, все справляются со своим заданием. За второй день нашего конкурса никаких нарушений не выявлено. Дети настроены серьезно. Каждый хочет победить, что не может не радовать. Төрешілерге ярайық үшін көп зат керек. Жүридің ағзалары асларын дәмін, сыпра салған әллерін, олардың ауырлығын ем елулығын тәргейділер. Үссі асларды татып қарайдылар, олардың дәміне ем сыпатларына ес береділер. Я могу твердо сказать, что участники справились с заданием. Что хочу сказать, действительно, реально, да, вкусно получилось. Спасибо детям. Конечно, с большим волнением они все это делали, но все-таки они справились с поставленной задачей. Фарида Сидахметова, Дарья Тендит, Виктория Карпенко, соңғы хабарлар. Балы телеқараушылар, соңғы хабарлар ұзына келді. Алдыда бүгінгі күн әлі ақында қалай болайын қараңыз. Бүгін Наурыз айының 25-сінде Қараша Шеркеш Республикада күн аралы. Күндіз ауа 15 градусқа дейін көтерілек. Кешті 11 градус болайық. Черкес қаласында 15 градусқа дейін елі болайық. Кешті 12 градусқа дейін салқын. Ноғай районында күндіз 15 градусқа дейін елі. Кешті ауа 12 градус болайық.